kançalık mümkündük bolsa, ulkka kızmet ettiğim bir elge kızmet ettiğim son mümkündüklerden hiç kaçan bastırtmayman de. O eski mektepleri de transformasyalap, jayıl mektepke aynaldıruğa bolat degen men bir nem bar, ısınısım bar. Bidin sözün kuldayta da, ağızının duası jok deydi. Maslihat deputattığı problemanı, ideyanı kötüret. Eğer kötüre bilse, sol dengede ayta alsa, ol mini maslihat deputattığı biraz şaruan jasap jatır deyip oylayım. Yalga eki karga talasıp bir tülkügö jeyin boptu deydi o. Tura sol siyakta, koğandık eki bir ulçul azamattar, ulttun süyetin azamattar dauska talasıp, bir jakta bir ökülgö, baska bir dünyaga jeyin bolmayıkşı degen. Halktın aytıp atkan meselesin, kalalık maslihattık dengede kötörüğüde özüme sol jawapkerşilik dep aldım. Eğer memleketlik tül mekteptin tili bolmasa, ol eşkaşan memleketin tili bol olmaydı. Al bizde maslihat deputattarı bulay aytkanda esikti içinen jawap alıp jumıs isteyt. Arma ardақ тағайын, өздеріңіз білесіздер, 19 наурызда біздің елімізде мәжіліс және маслихат депутаттарының сайлауы өтеді. Және өздеріңіз әлеуметтік желіден жалпы көріп біліп жүрсіздер, депутаттықтан дәмелілер өте көп. Бір жағынан жақсы мүмкіндік, бұл азаматтық қоғамды қалыптастырады дегенмен, енді бір саяси ойын ойыншыққа да айналып кеткендей бір көзқараста бар. Сол депутатқа кандидаттардың екеуі бүгін студиямызда. Аятжан Ахметжан Мырза және Марс Сапарұлы. Бүгін бұл екі кандидаттың жалпы неге депутат болғысы келеді, мақсаты не, қандай өзгеріс әкеледі, осындай сұрақтарға жауап аламыз. Енді сұрақты төтесінен қойғым келеді екеуіңізге. Неге депутат болғарыңыз келеді? Бұл бір депутат болудың атақ алу ма, әлде амбиция ма? Аятжан Мырза, сізден бастасақ. Енді жалпы мен үшін бір мен мектеп директорлығына келген кезде осындай бір сұрақ болған. Неге саған директорлық керек? Өзіңде сонша кәсіп бар, немне бар? Не үшін директорлыққа келдің деген сұрақ қойған кезде мен айтам, қаншалық мүмкіндік болса, ұлтқа қызмет ететін бір елге қызмет ететін сол мүмкіндіктерден ешқашан бас тартпаймын деп. Егер қолыма қаншалық көбірек тетік берсе, көбірек құзырет болса, соншалық іске асыруға мүмкіндік болады деп ойлаймын. Өйткені абай айтады ғой, өзгертемін десең қолыңда не байлық, не билік болу керек дейді да. Енді байлық болатын мен миллиардер емеспін, бірақ қолымда билік болса, бір көбірек өзгеріс жасағым келетіндігі ол шындық. Сондықтан мен үшін атақ емес, мен үшін амбиция, бір көбірек дүниені жасағу келетін талпыныс. Сол үшін бара жатырмын, өйтпес уақытым жоқ. Түсінікті. Ал Марс Мырза, сіздің мақсатыңыз не? Жалпы маслихат депутаттығына барудағы мақсат, ол әрине енді елдің бәрі айтады, мандат үшін емес деп. Немесе бір, біз ұстаздық қызметте баламен жұмыс жасаймыз, оқушымен. Одан кейін ата-анамен тікелей жұмыс жасаймыз, ұстаздармен жұмыс жасаймыз, жалпы қоғаммен жұмыс жасаймыз. И біздің мектептен, біздің білім ортасынан қоғамдағы барлық адам шығады. Қоғамдағы барлық мамандық дейміз оны, белгілі дүние. Осы тұста бір өзгеріске қалалық деңгейде қалада көтеріліп жатқан мәселелердің барлық мәселе, әлеуметтік мәселе мектептің деңгейінде көтеріледі. Сол мектептің деңгейінде көтерілген мәселені қиындық болсын, ол проблем болсын, ол бір идея болсын. Со маслихат мінберінде қалалық деңгейде ойымды айтсам, білдірсем деген негізгі пікірім, ойым барудағы, кандидат болудағы. Демек, елдік мәселелерді жалпы ия, өзекті проблемаларды көтеру үшін міндетті түрде депутат болу керек деп ойлайсыздар. Енді депутат болмай-ақ мәселені шешуге болмай ма? Бағанағы дүние ғой. Қазақта әдемі сөз бар ғой. Екі сөз бар. Бірі айтайын, суды сіңген жерінде құй дейді. Отыруға байқайдай беруге, сіңбейтін жерге шырылдай беруге болады, өзіңнің энергияңды таусасың, одан басқа дым жоқ. Екіншісі, қазақта тағы бір сөз бар, бидің сөзін құлдайта да, аузының дуасы жоқ дейді. Сен депутаттық мандатсыз
айткан дагы сенин сөзүңдүн орундалуу мүмкүндүгү менен депутат ретинде айткан кездеги мүмкүндүк мүлдөм эки башка. Сени коомдогу бир былай айтсаң, бирөө балехор ретинде айтуу мүмкүн, чырылдап бир нерсени айтсаң, кабылдоо мүмкүн. Ал сен сол маселени депутат ретинде көрсөтсөң, сенин депутаттык кузуретиңдин айналасында саган жооп берүүчү мекеме, мисалы, кез келген бир башкарманын акимдикке байланыштуу башкарманын департаменттин директору сени маслихат депутат ретинде жооп берүүгө миндетти, саган солай карайт. Ал булайша айтсаң, сөзүндө салмак жок. Демек, коомдо карапайым адамдын пикири осунсу өтпөйт. Тек гана лавазымдуу болуңуз. Өкүнүчкө орай. Өкүнүчкө орай, э. Аха, я, мен сиздердин айткандарыңызды тыңдадым. Энди амбицияларыңыз бар экен. Неге бирден энди өздериңиздин әріптестеріңіз дейінші үміткерлер Нар Тәуекел дегенде бірден мәжілісті неге көздемедіңіздер? Мен 2-3 түрлі нәрсе үшін мәжіліске талпынбадым. Бірінші, ең басты дүние, мен мектеп директорлығына келген кезде бүкіл ұжымға да, ата-анамның алдында да, бүкіл қоғамның алдында да мен 3 жылға мектеп директорлығына келдім және ұлттық мектептің іргетасын қалап кетуім керек деген мен келгем. Жарты ортасын мәжіліске кетсең, бір тас кетесің, қызметтен кетіп, сол жаққа барып отырасың. Бұл жердегі істелмей қалған тірлік, яғни мен 2 жыл болды, әлі 1 жылға қойған межем бітпей, кетіп қалу бір жарты ортадан тастап кету сияқты сезіну болды. Сондықтан мен бұл істі аяқтамай екінші бір дүниеге кетпеймін дедім. Ал мәслихатта ол қоғамдық жұмыс, сен жұмысыңды істеп жүріп баруға болады. Бұл бірінші дүние. Екінші дүние, мажоритарлы сайлауға байланысты қоғамнан қаншама лайық адамдар түсіп жатыр. Мысалы, Астана қаласының өзінен екі округтан мысалы, Сұлтан Қанақұлы сияқты, Арман Шораев сияқты, Ермұрат Бапиев Алматыдан сондай тұлғалар түсіп жатқан кезде, Астанадан ана екі тұлғаны түсіп жатқанда, олардың дауысын азайтуға бір үлес қосқандай болмайды. Ертең күні екі қарға таласып бір түлкіге жем бопты дейді ғой. Тура сол сияқты қоғамдық екі бір ұлтшыл азаматтар, ұлттың сүйетін азаматтар дауысқа таласып, бір жақта бір өкілге, басқа бір дүниеге жем болмайықшы деген ниетпен өзімнің аяғымды тарттым. Неге жем болу бәсекелестік болғанда жөн ғой? Енді міндетті түрде сенің, мысалы, айтайын, ұлтжанды азамат ретінде сенің сайлаушыларың мен екінші бір адам сайлаушылар саған ортақ. Ал мүлдем теріс пиғылдағы немесе бір не деп айтайын, әсіре коммунист немесе бір атеист деген сияқты тағы бір саяси көзқарастағы немесе бір әсіре либерал тіпті бір қоғамның қазір қабылдай алмайтын түсінігіндегі біреулер сенен көп дауыс жинап кетуі мүмкін, өйткені сен дауысты екіге бөліп тастайсың. Сенің дауысың екіге бөлінеді. Сондықтан бұл жерде сайлау технологиясына да кейбір кезде мән беру керек деп ойлаймын. Демек, менің дауысым бір лайықты кандидаттарға берілсе екен. Иә. Жақсы ой. Ал сіз неге мәжіліске бармадыңыз? Неге мәслихатты таңдадыңыз? Мен өзім ұстаным, миссия дейді ғой қазір. Қоғам мен қоршаған ортаға пайдалы болу. Осы тұста қазіргі қоғам мен қоршаған ортаға мен көбінесе мектепте ішінде жүріп пайдалырақпын деп ойлаймын. Ал мәжіліс, мәслихат депутаттығы ол сол қатар алып жүру, бірге алып жүру, қоғам аудан мәселесіндегі сұрақтар, қала мәселесіндегі сұрақтар. Сол тұста деп ойлаймын. Енді мынандай бір сұрақ туындап тұр. Мәслихат депутаттығына, бұл бір мәжіліс депутаттығына бір саты сияқты. Қалай қарайсыздар? Енді мәслихат депутаттығына мысалы тәжірибе жинайсыздар, билікке араласыздар, жалпы алдағы уақытта мәжіліске баруыңыз бар ма? Келудің бір баспалдағы. Иә, бір баспалдағы секілді пікірлеріңіз. Мен болашақта иә, жоққа шығармаймын. Болашақта бір енді бір 5 жылдан кейін, 10 жылдан кейін мүмкіндік болса, парламентке де араласып көруге ешқандай қарсылығым жоқ. Содан кейін біздің қоғамда мынандай істер түсінік қалыптасып келе жатыр да соңғы жылдар. Парламентке немесе мәслихатқа экономистер мен заңгерлер бару керек. Олар заң жасаушы орган деген дүние бар да. Иә. Заңгер заңды жақсы білетін шығар, бірақ саланың ішіндегі түйткілге қарай жасалады ғой. Заң үшін жасалмайды, заң адам үшін жасалады.
Сондықтан, мысалы, білім саласындағы мәселені ге байланысты заң болса, ол жерде заңгердің қасында міндетті түрде бұл салада мына заң орындалмайды, мына заң орындалады деп нақты реалдық көзқараспен қарап бере алатын. Яғни әр саланың кәсіби маманы болу керек. Өйткені бізде заң көп, бірақ орындалмайды. Заң бар. Иә, орындалмайды, түсініксіз. Сондықтан міндетті түрде сала мамандар болу керек деп ойлаймын. Мен енді сіздің пікіріңізбен белгілі бір деңгейде келісемін. Иә, егер қазір мәслихатта бір дүниелерді іске асырып, мәслихатта жақсы жұмыстар істей алып жатсам, депутат болып біраз атқаруға болатынын көрсем, мүмкін келесі кезекте парламент. Ал сіз ше? Мен ол туралы ойланып көрген жоқпын. Қазіргі мен фокус дейді ғой. Фокус ол алғашқы мектепте жұмыс жасап атқан, сол біздің алдымыздағы балалармен, ата-аналармен жұмыстың барысындағы алға қойған біздің бір миссияларымыз бар, мектептің бағыты бар, соған жету негізгі мақсатымыз. Екінші, қосымша жаңағы мәслихатта қоғамдық жұмыстарды бірге қоса атқару. Жас маман ретінде қоғамдық жұмыс атқару біз үшін енді көру, білу, қалалық деңгейде мәселелерді қалалық деңгейдегі сұрақтарға араласу. Дегенмен болашақта түбегейлі айтпайсыз, я, бармайым деп. Барып қалуыңыз да мүмкін. Иә. Yeah. Өйткені қоғам өзгереді, өмір өзгереді, адамның позициясы өзгереді дегендей. Жоқ, адам қарсылық пікір білдіріп тұрған жоқпын жалпы мәжіліс депутаттығына. Басқа қазіргі фокус осы. Адамның басы Алланың добы ғой. Иә. Yeah. Қайда баруыңды бір Алла біледі. Соны айтам. Бүгін басқаша сөйлеуіміз мүмкін, ертең басқаша позицияда отыруымыз мүмкін. Я, бұл өмірдің заңдылығы, оның ешқандай бір әбестігі жоқ деп ойлаймын. Алдың күні коммунистік партияда жүргендер кеше Нұр Отанда, бүгін Аманатта отыр. Ешқандай. Иә. Үйрендік дейсіз ғой. Үйрендік. Жақсы, енді мырзалар, сайлауда бағдарламаларыңыз туралы айтсаңыздар. Әдетте бізде қалай? Сайлаудың алдында үміткерлер, кандидаттар, азаматтар халықтың алдына шығып, ойбай, жағдайларыңызды жақсартамыз, бақытты өмір сүреміз, жалақыны көтереміз, неше түрлі уәдені үйіп төгіп жатады. Сіздердің бағдарламаларыңыздағы басымдықтар не? Және егер ертең депутат болып жатсаңыздар, Алла жазса, бұл уәделердің орындалуына кепілдік бересіздер ма? Және жұмыс істейсіздер ма сол бағытта? Ә, сіз астаналықсыз ғой, сіздің бақытты болуыңызға уәде беремін десек. Иә, мен де Қазақстанның бір тұрғынымын. Сол сияқты бәріміз бақытты, бақуатты өмір сүргіміз келеді. Қазір енді депутат болсам да, болмасам да, менің осы білім саласына келгеннен бергі 13 жылда көтеріп жүрген, менің азамат ретінде қалыптасқан, университетті бітіргеннен кейін азамат ретінде қалыптасқаннан кейін көтеріп жүрген 4-5 тақырып бар. Мен ұзын сонар уәде жазғамын жоқ, ұзын сонар бағдарлама жазғам жоқ. Сол 4-5 тақырып мен қайда барсам көтерем. Тек білімнің айналасында. Білім, бұл бірінші тақырып, сапалы болу керек, қолжетімді болу керек, бәсекеге қабілетті болу керек. Бұл міндетті түрде. Екіншісі, ұлттық мәселе. Бағана қарлас мектептердің шарт жағдайы бұның немнеге байланысты. Ұлттың дәстүрі, салтанасы, ділі, тілі деген. Үшіншісі, тіл. Мемлекеттегі мен ең көп шырылдайтын дүние бұл тіл. Тілдің өзі өте бұл басымдылық қалатыным, мемлекеттік тіл мектептен басталады. Егер мемлекеттік тіл мектептің тілі болмаса, ол ешқашан мемлекеттің тілі бола алмайды. Егер мемлекеттік тіл мектебінде бірінші сортты тіл болмаса, мектебіндегі ең негізгі тіл болмаса, онда ол тіл ешқашан мемлекеттік тіл болмайды. Сондықтан бұл мемлекеттік тіл, сосын төртінші дүние, бұл әлеуметтік шарт жағдай, яғни қазір мектептің білімінен тыс ата-аналар қаншама дүниеге мәжбүр болып жатыр, баласын қосымша білімге сүйрейді, спортқа сүйрейді, өнерге сүйрейді, курсқа сүйрейді. Яғни біз ата-ананың сұранысын конституцияда жазып қойдық. 11 жылдық білім тегін және қамтамасыз етілген деп. Біз бірақ соны беріп отырмыз, бірақ сапалы бере алмай отырмыз да, ата-ана бәрібір шығындалып, ақша төліп, бұл ертеңгіні әлеуметтік жағдайдың теңсіздігіне. Яғни сіз балаңызды ақшаңыз болса оқыталасыз, ақшаңыз болмаса жақсы оқуға оқыталмайсыз. Бұл қоғамнан әлеуметтік теңсіздікті келтіріп шығарады. Бұл маңызды дүниеде бойдайым, бұл әлеуметтік теңсіздік мәселесі, әлеуметтік проблемалар. Тура осы дүниелер мен бір басқа ешқандай нәрсе алмадым, неғымадым.
Мен кайда барсам, мейли ким болсам да, типти коомдо жүрсөм да, депутат болмасам да, болсам да көтөрө беретин маселе. Сондуктан ошо маселелердин айналасында шырылдайтыныма, үлүс косотуна менин окурмандарым, шайлоочуларым күмөн келтирмейтин чыгар деп ойлойм. Айча мырза, энди сиз жана тилди алайыкчы. Я айтып жатсыз, я тилди мектептен баштау керек, бала бакчадан баштау керек, иштеу керек, бизде жоспар бар, иштеу керек, иштеу керек дейбиз. Накты эмне истейсиз? Сиздин кадамыңыз. Биринчи дүйнө бизде мемлекеттик кез келген келисим чарт деген дүйнө бар. Келисим чарт бул энди кужат сүйлөйт го. Келисим чартта бизде өкүнүч көрөй суркуя мындай дүйнө бар. Келисим чарт эки тилде жазылат. Орус тилинин орус тилиндеги нускасынын эң соңунда мындай тармак болот. Эгер даулуу жагдай туундай калса, орус тилиндеги нускасы башчылыкка алынат. Остон барат ана казак тилиндеги нуска жай гана формалдык нуска. Даулуу жагдай туундаса да казак тилиндеги нускасы жумуш жасамайт. Мине сондуктан мындай нерселерге накты токсоо болгой. Эгер даулуу жагдай туундаса, онда мемлекет тилиндеги нускасы иске асат дейтин норма, анандай норма бекитилмөө керек эч кандай. Эмгек укугу менен сол кезде бизде эртеңки күнү келген мекеме казак тилиндеги нускасынын сапалы жасалууна көңүл бөлөт. Туура осындай дүйнөлөрдү иске асырган керек. Сонун менен бирге бизде аралас мектеп деген түшүнүк бар, өтө көп чыгып чыгат. Аралас мектептердеги эң үлкөн трагедия не? Аралас мектептеги окуу жумусу, окуу тарбия жумусу толуккандай орус тилинде өтөт, өкүнүчкө орай. Бет кеңестер, адистемелик кеңестер орус тилинде жүргүзүлөт каладагы 80-90 пайыз аралас мектебинде. Бул деген сөз аралас мектеп эмес, бул деген сөз орус тилиндеги мектеп деген сөз. Содан кийин ата-аналар ол жердеги казак сыныптарынын кукугу шектелет. Ягъни казак сыныпсың, бир концерт өткөзүп жатыр мектептен, ал орус тилинде өтөт, казак сыныбында окуйтын балдар таяк жейди. Немесе педагогикалык кеңес өтөт, казак сыныбындагы беретин мугалим орусча тыңдауга, орусча баяндама жасауга миндеттүү. Бундай дүйнө болмоо керек. Мисалы, сиздерде кезинде телерде да болду го, 50-50 деген сыяк саясат, э? Менин санамда Казакстандык мемлекет тил казак тилби? Онда казак мектебиндеги 100% иш кагазы, казак мектебинде тарбия жумуш, пет кеңес, адистемелик кеңестер 100% казак тилинде өтүү керек. Аралас мектептегилер 70%. А жалпы аралас мектептин болганы дурус па? Аралас мектептин болганы дурус эмес, бирок биз казыр 10-20 жылдык аралас мектептен кутула аламыз деп ойломаймын, өкүнүчкө орой. Биз аралас мектептен дурус эмес дейтин мындай бир түшүнүк бар да, мектеп не орус, не казак тилинде болсун деген. Бул көз караска мен карсымын. Эгер биз эки лагерге бөлүнөтүн болсак, коом мәңгі эки лагерге бөлүнүп кетет. Биз орус мектептерин биринчи аралас мектепте эмес, биз биринчи орус мектептерин, биринчи таза уйгур, өзбек мектептерин, тажик мектептерин куртуубуз керек. Биз мемлекеттик тилге басымдык беретин биртиндеп акелүүбүз керек. Өкүнүчкө орой, биз аралас мектептерди казактын пайдасына шеше алмай жатырбыз. Мен осуну мисалы Астана каалысынын маселесине мүмкүндүк менен мен осу аралас мектептердеги бүкүл иш кагазын, бүкүл керегесиндеги жазуудан тартып, накты мындай болуу керек деген талапты айткым келет жана билим башкармасына иштетким келет. Жакшы, үмүттөнөбүз. Ал сиздин сайлоо алды багдарламаңызда эмнеге басымдык бердиңиз? Мен сайлоо алды багдарламасынын эки негизги басымдыкты алдым, эки. Негизи менкиде кыска өтө. Бирөө билим саласы, сапалы билим деп алдык. Мына казыр жайлы мектеп жобасы пилоттук негиздеме ретинде казыр баштап алып жатыр элимизде. Осы туста сол жайлы мектеп. Я көрүрмөндөр үчүн айтып кетиңиз, жайлы мектеп дегениңиз не? Жайлы мектеп дегенбиз жалпы ол жан жакты кырынан алып карауга болот. Ол биринчиден биздин мектеп биздин жалпы Казакстанда 3 ауысымды мектептерди 2 ауысымга ауыстыруудун негизги алык шарттары деп айтууга болот. Бизде Астананын өзүн алып карасак, бала санынын өсүүү казыркы таңда айтча мырза алдагы 5 жылдыкта 1 миллионго жуук окуушуга орун кажеттилиги болот го дейм да. Сондай акпарат бар. Мына осы туста сол маселени чечу. Экинчи маселе казыркы мектептер эскирди деген негиздеме бар. Бирок ол туста менин жана сайлоо алды багдарламамда ол эски мектептерди де трансформациялап жайлы мектепке айналдырууга болот деген менин бир нем бар, усунусум бар өзүмдүн сайлоо алды багдарламамда. Жалпы жайлы мектеп ол окуучунун билим алууна, устазга
Orta, birinci, en birinci materialine ne deyimiz o? Yani himaratından bastap, teknikalık bazası, kitaptarı, ol bir bağıtı gana. Adistere, ya, ekinci bağıt, jana adistere, ustazlar, başşılık, baskaru stili, onun barlığı, özgörlüğü, osu jaylı mekteptin negizi konsepsiyasında bar. Енді оны мен ешқандай оның бір құрамында жоқпын, эксперттік құрамында, басқасында. Сол үшін мен онда күтілетін нәтиже, соңғы нәтижесін қалай болатынын білмеймін. Жалпы біздің түсінікте ортақ түсінік осындай. Енді басқару стилі деп қалдыңыздар, жалпы сіздердің жұмыс стилдеріңіз қалай болады? Жоғарыдағы сұрақты аяқтап кетейін. Сайлау алды бағдарлама екі бағытта деп алып қардық. Одан кейін көбінесе мәслихат депутаттар менің түсінігімше ол өз қолымен өзгерту өте қиын бір мәселені. Мынаны өзгертем немесе мынаны мындай жасаймын деген өте қиын. Ол айтудың өзі өте қорқынышты шығар. Өйткені мәслихат депутаттығы проблеманы, идеяны көтереді. Егер көтере білсе, сол деңгейде айта алса, ол міне мәслихат депутаттығы біраз шаруаны жасап жатыр деп ойлаймын. Сол үшін бұл жерде біздің сайлау алды бағдарламамыз қағаз жүзінде қалып қалмас үшін біз халықтың айтып отқан мәселесін дұрыс жеткізіп, соның шешілуіне дейін, соңына дейін, соның шешілуіне біз септігіміз тигізсек, сол негізгі мәслихат депутатының міндеті деп есептеймін. Жаңа жоғарыда айтып кеткен білім сапасын арттырудағы осы жайлы мектеп бағдарламасына өзімнің үлесімді қоссам деймін. Өйткені бұл мемлекет болып қазір көтерілетін мәселе сол тұста өзімнің 10 жылдық тәжірибемді білім саласындағы сол жайлы мектеп жобасына үлесім тигізсем деймін. Екінші ол әлеуметтік жағдай. Біздің мынау Алматы ауданындағы тұрғылықты жерлердегі көгалдандыру, одан кейін скверлер дейміз, солардың салынуына, жайлы ортаның, жайлы ауданның болуына септігімді тигізіп, халықтың айтып отқан мәселесін қалалық мәслихаттық деңгейде көтеруді өзіме сол жауапкершілік деп алдым. Енді жұмыс істеу стилдеріңіз қалай болады? Сіз бастай беріңіз. Бастай берейін бе? Қандай жаңашылдық енгізбексіз? Жоқ, жалпы бізде депутат десе, парламент депутаттары ресейде. Иә. Мәслихат туралы түсінік жоқ. Көп айтылмайды. Көп айтылмайды. Мәслихат депутатының немен айналысатынын түсінбейді. Мәслихат депутаты деген түсінік жоқ. Олар не істеп жатыр? Жалпы мәслихаттың депутаты кім екенде сол қаланың, мысалы, сіз астаналықсыз ғой. 7-ші шақырылымдағы мәслихат депутатына неше адам танисыз? Шынды айтайыншы, бір де біреуін танымаймын. Міне, біз Астанада тұрамыз, өзіміздің қаламыздың мәслихат депутатын танымаймыз. Мысалы, Астана қаласында 34 мәслихат депутаты бар. Иә. Болған. Осы жолы 34 тағы болады сайланады. Біз неге оларды танымаймыз? Мәселе неде? Себебі не? Ашықтық жоқ. Ашықтық жоқ. Мәслихат депутаты деген бүкіл қаладағы бюджеттің қайда бөлініп жатыр, қай салаға бөлініп жатыр, оның игерілуі нақты қандай? Игеріліп жатыр ма? Ол алдағы 5 жылдықта, 10 жылдықта осы қала үшін қаншалық мүмкіндік береді? Яғни қаланың бүкіл бюджеті республикадан келетін, осы қалаға келетін бюджеттен тартып, бүкіл бюджет мәслихаттың қолынан өтеді. Ол тиын санаушы. Сондықтан да ол жерге көбінде экономистер көбірек барады. Яғни ол тиын санаушы қолындағы тиынның мына жаққа бөлініп жатыр деген түсінікті беру керек та. Ал бізде мәслихат депутаттары былай айтқанда есікті ішінен жауып алып жұмыс істейді. Сондықтан да мәслихат депутатын ешкім танымайды. Ойлаңызшы, біз Қазақстанның бас қаласында отырмыз. Еліміздің бас қаласы. Бірақ осы қаланың өзінде үш ауысымды неше мектеп бар? Апаттық жағдайдағы неше мектеп бар? Бас қалада шешілмеген проблема елдің түкпірінде шешілді ма? Шешілмейді. Жоқ, енді бір жағынан Аятжан мырза енді ол мәслихат депутатына тіреліп тұрмаған шығар, өйткені қалаға келушілер көп. Олардың саны көп. Ұлғайып жатыр қала. Мүмкін сол да проблема шығар. Мәслихат депутаты тура, мысалы, бізге нақты қанша бала қосылады? Бірінші сыныпқа, мысалы, бізде 24-25 мың бала барады бір жылда. Ал екінші сынып пен 11-ші сыныпқа сырттан 24-25 мың бала келеді бір жылда. Яғни бізге 48 мыңда 46 мыңның айналасында бала келеді. Бір жылда мектепке. Яғни 48 мың деген бізде 20 мектеп деген сөз. Демек алдын ала жоспарлау керек. Оны алдын ала жоспарлауға болады. Біз ішкі демографияны,
ішкі сыртқа көшігіннің бәрін есептеп, қарап, бізге осыншалық мектеп керек. Білім басқармасы сендер не істеп жатырсыңдар? Құрылыс басқармасы не істеп жатырсыңдар? Мәслихат депутаты әрбірінен нақты талап. Міне, қойылу керек. Сол кезде ғана ол шешіледі. Әйтпесе, бізде мынандайда тұтас саяси елитада ұзақ мерзімді жоспар өте өкінішке орай аз болады. Министр жұмысқа келсе де өзінің 3 жыл айналасында ғана жұмыс істейтінін біледі. Департамент басшысы жұмысқа келетін болса да 3 жыл айналасында келеді. Сол 3 жыл айналасында белгілі бір өрт сөндіруші ретінде жасап кетеді де, 3 жылдан кейін менен кейін не болса со болсын деген принцип жоқ, олай болмау керек. Кемінде 10 жылдық мәселе нақты шешілу керек. Өзімнен кейінгі адамдар да келген кезде мектеп жетіспей қиналмасын деген дүниені білу керек та. Сондықтан менің жұмыс стилім жұртқа мәслихат депутаттарының да қоғамда көп нәрсеге әсер етуге тиіс екендігін, мәслихат депутатының да жұмыс істеу стилін мына қоғам түсінсе екен деп ойлаймын. Депутат деген тек қана парламентте отырмайтын, ана аудандық мәслихаттардың, иә, мынау түкпір жерлердегі облыстық мәслихаттардың да мәслихаттарына Астанада отырып ап, бір әсер етсем, осындай дүниелер. Онда біздің облыста не істеп жатыр екен мәслихат депутаттары деп ойланатындай жағдайға келсем деп ойлаймын. Сіз ше? Жұмыс жасау стилі біз жасап көрген жоқпыз ғой бұл жұмысты. Қазіргі мендегі ойым, мектеп басқаруда стилім қалай? Ата-анамен, баламен, ұстазбен жұмыс жасау стилім. Тура сол стилді ұстанасыз, иә? Жұмыс жасаймыз. Дегенмен Аятжан мырза, мысалы сіз дұрыс айтып отырсыз, иә, бірақ кейбір кезде мынандай нәрселер бар ғой, бізде жұмыс істеп жатқан адамдардың жұмысы көрінбейді. Ал әлеуметтік желіде айқайлап, суретін салып, әйтеуір бір популистік бір-екі сөйлемді жазып, танымал болатын адамдар бар. Осыны қалай шатастырып алмауымыз керек? Дайын дүниеде жұмыс істеп жататын адамдар мен популистерді екіге бөлемін. Дымы істемейтін популистер. Және жұмыс істеген, істегенін көрсететін популистер бар. Жұмысын жарқыратып көрсететіндер. Не істесе? Біз, садақаның өзінде біз айтсақ рия болады, бірақ айту арқылы өзгелер үлгі болуға болады деген сияқты. Мысалы, мен әлеуметтік желіде белгілі бір деңгейде жұрт танитын адам ретінде, белсенді адам ретінде, мен әрбір дүниені жазсам, екіншісі бір мектепте осы дүниені көріп істесе, екінші мектепте де бір келбет қалыптасса, екінші мектепте ұлттық бағытқа бұрылса деген мақсатпен көрсетем. Өйтпесе бір танылуға бүгін хайп жасауға мүмкіндік көп қой негізі. Демек, мәслихатта жасаған жұмысыңызды міндетті түрде әлеуметтік желіге жазып отыру керек. Жазып отыру керек. Өйткені басқа мәслихаттың депутаттары, басқа облыстың халқы сұрақ қоя алу керек қой. Мәслихаттың жұмысы. Сіздер болашақта неше мектепті мақұлдап жатырсыздар? Әйтпесе, мына біздің облыстағы тілдік жағдай шешілмей жатыр. Мысалы, Өскеменде, мысалы, Риддерде бір мектеп, жалғыз қазақ мектеп, оның ғимараты құлаға алып тұр. Я, орыс мектептерін, немесе аралас мектептерін шаршағдайды әлде қайда жақсы. Ананы көтеретін Риддер қалалық мәслихатында бір дені дұрыс, ұлттың сүйетін бір азамат жоқ деп ойлаймын да. Мынаны не істеп отырсыңдар деп әкімдікпен тиісті департаменттерге сұрақ қоятын. Сондықтан біз популистікпен, популист емес боп көріну үшін бір тығылып отырып алатындардан да аулақ болуымыз керек. Ал үндемей отырғанның бәрі жұмыс жасайды деп айтудың өзі қиын. Үндемей ғана сен тимесең мен тиме бадырақ көздеп отырғанда жұрт көп қой, есігін ішіне жауып ап. Оның бәрі жұмыс үндемей отыр. Ашықтық керек, ең басы. Барлық нәрсе салаға бізде ашықтық керек. Марс мырза, сіз қаншалықты әлеуметтік желіде белсендісіз? Қаншалық аудиторияңыз бар? Мен әлеуметтік желіде жаңа Аятжан мырза айтқандай, басында қандай мақсатта болғанын айта алмаймын. Осыдан бір 5-6 жыл бұрын ашқан уақытта. Ал қазір нақты білем. Атқарып атқан, көрсетіп атқан, бөлісіп атқан жаңалықтарымызды сол өзіміздің ұстаздар, өзіміздің қоғам соны өздеріне пайдалырақ ретінде алса, пайда көрсе, сол көрсетіп атқан дүниеден деген мақсатта салынады. Менде бір көп аудитория жоқ. 1700-2000-ға жуық өзіміздің ата-аналарымыз бар. Осы тұста бір қызық мәселе, осы 2-3 күн болды ғой, қазір әлеуметтік желіде осы кандидаттығымызды хабарлап, жариялап жатырмыз. Сол тұста бір ата-анамыз ба, әлде бір
Әлде мүмкін басқа бір кісі шығар жазыпты. Не керек бізге депутаттар? Құр сөз, уәде деген. Негізі қатты не қылады екен, әсер береді екен. Сол кезде шынында ойландырып сат. Мен не істеймін дегенді. Барған уақытта мен де сол бір уәде бергендердің бірі болып қалмайын ба? Егер өтіп кетіп жатсам деген сияқты. Сол үшін бұл өте бір үлкен сұрақ. Biraz bağanağı dünya koğamda kattı koy. Deputatlar ne üçün gerek olsalar, halkın büjetin jeb oturat degençe. Sayasatı mende dünya, sayasat ben sen aynalıspasan, sen men sayasat aynalıspasan degen sıyaqtı. Kazır biz de koğamda mende düşünüp var, bilgi las deydi. Oğan jolama gerek, sen özün lasta balasın deydi. Sen jolama, lastan kaş, bırak sen lastar jasap bergen bilikpen ömür sürüge mindetti bolasın o. Одан да сол ласты кішкене болса да тазартып өмір сүруге тырыссайш. Өйткені кешегі Әлекеңдер біз өзіміз қатты кумир тұтатын, иә, Әлихан Бөкейхановтар, Ахмет Байтұрсынұлдары Думаға депутат болды. Олар сол Думада бір кеңесті сүйгеннен барған жоқ қой. Осы бір жұртқа, елдің қамы үшін не істей аламыз деген әмбисиямен, мақсатпен барды. Сондықтан да бір сол сасық билікті тазартуға баруға болады деп ойлаймын мен. Түсінікті. Енді мынандай сұрақта көптің көкейінде негізі жалпы өздеріңізге депутаттыққа лайықпын деп баға бере аласыздар ма? Лайықпын деп баға бергеннен кейін кандидат түсіп отырған шығармыз. Өйтпесе енді лайық Біз деп өзімді өзім лайықпын деп ойламасам, онда мен тапсырмайтын едім. Сіз? Енді мен де е дей салайын. Жоқ, сіз қосылмаңыз, өзіңіздің пікіріңіз болу керек қой. Оны халық лайық-лайық емес екендігімізді, жалпы осы беріп жатқан уәдемізді, айтып жатқан бағдарламамыздың жүзеге асқаннан кейін мүмкін лайық-лайық емес екендігімізді айта беретін шығар. Бірақ әрине өзіміз додаға түскеннен кейін өзімізді лайық деп есептейміз. Жанымыздағы таныстарымыз лайық деп есептейді, бірақ жалпы қоғам болып лайықты деп айту айтпа, уақыттың енші. 20 наурыз күні айтайық лайық екеніміз. Қазір үгіт-насихат жұмыстары жүріп жатыр ғой, сіздер мысалы жұртшылықпен кездесу жасап жатсыздар, иә? Осы тұрғыда енді атмосфера мысалы аурадан көрінеді ғой, қаншалықты халық сіздерді қолдап, қолпаштап жатыр? Өздеріңіз не түйесіздер әрбір кездесуден? Неге жымиып қалдыңыз? Және сіздер кімдермен кездесіп жүрсіздер? Ондай қолдау болады деп ойлаған жоқпын жалпы. Сенді мектептің саласында, жалпы ұстаздық салада. Бірақ қазір өте жақсы қолдаулар болып жатыр. Негіз қоғамнан пікірлер өте жақсы. Бізді жалпы ұстаздың құрметтеген халық қой, біздің ұлтымыз. Осы тұста жан жақты қолдаулар түсіп жатыр. Тек қана ол мұғалімдердің тарапынан емес. Ата-аналар, оқушылар, TikTok-қа дейін, TikTok каналда қазір өзім сол жақта да бір насихаттар жүргізіп, сол жақта да көп насихаттар жүргізіп жатырмын қатарға. Сол жерде 18-ге толмағандар ғой жақта. Бұл жерде қолдау мәселесі, дауыс мәселесі емес, қолдау мәселесінде. Ал енді жаңағы көшелерде халықпен сөйлесу, әңгімелесу бүгін міне тура бір апта болды. Үгіт насихаттардың басталғанына. Енді бастап жатырмыз халықпен шығуды. Өйткені бұл да бір барьер бізге. Біз енді өзіміздің саламызда ғана мәселе айтып, сол мәселені шешудеміз ғой. Ал енді мынау мәслихат деңгейіндегі, депутаттық деңгейіндегі мәселелерді халықпен кездесудің өзі бір барьер болып тұр. Меніңше, алдағы уақытта қазір шешуге болады, алдағы уақытта сөйлесуге болады. Қазір енді ЖК-ларды аралап жатырмыз, ЖК-дағы адамдармен, халықпен. И проблемаларды өздеріңізге кәдімгідей жазып алып. Бір аптадан кейін келсек, мен көп нәрсе айта алар едім. Халықтың ойын, пікірін, мен толық бір ішіне еніп кірген жоқпын. Бір аптадан кейін өте бір қызықты пікірлерді бөлісер едім негізі. Қазірге шектелемін осы. Аятжан Мырза. Аятжан Мырзаның енді қолдаушылары көп шығар енді. Әлеуметтік желіде енді бар. Өте қатты. Тіпті менің мәслихатқа түскеніме өкініш білдіріп жатқан жұрт көп. Яғни мәжілістен көргісі келіп пост жазып жатқан, қоғамда да кездескенде сен неге мәслихатта жүрсің? Сол кезде ойланып қалмадыңыз ба? Шынымен мәжіліске тарту керек еді деп. Ойланған жоқсыз ба? Шыныңызды айтыңызшы. Арық сөйлеп семіз шықсын дегенде оның әлеуметтік желінің бәрі менің сайлаушым емес. Соны түсіну керек.
Әлеуметтік желідегі аудитория бүкіл халық емес. Иә, әлеуметтік желідегі аудитория бүкіл халық емес. Әлеуметтік желідегі аудитория біздің округтің адамдары емес. Иә. Менің округімде тұратын, менің желімде, мысалы, мен енді әлеуметтік желіде Facebook-та да, Instagram-да да белгілі бір деңгейде оқырманы көп адам ретінде өкінішке орай менің округімнен қаншалық адам бар екенін бір сараптама жасап көру керек шығар деп ойлаймын да. Ал енді әрине қазақ орта теледидардан анамынадан көрген адам ретінде қазақ орта өте қатты. Жақсы көреді, қолдайды, қолдап жатқан жұрт көп. Ал енді жалпы бетіңе кім лайықсызсың деп айтады. Бәрі лайықтың деп айтады ғой. Менің кейде мен жоқ жерде мен жайлы пікірлер қызықтырады. Баяғыда бір қай бір жазушының сөзі бар ғой. Мен өлгеннен кейін 5 жылдан кейін өзім туралы айтылған ақпараттарды шіркін естісем ғой дейтін. Сол сияқты мен жоқ жердегі ақпараттарды естісем ғой қалай ойлайды екен. Енді өздеріңізге былайша айтқанда қатты сенім демейсіздер, иә? Енді әлеуметтік желіде қолдау бар, ал былай халық қаншалықты қолдайды? Қаншалықты дауыс алып депутат болып кететіндеріңізге сенімдісіздер? Енді өздеріңіздің сайлаудың қалай өткені емес, қалай саналғаны маңызды дейді ғой. Мен үмітпен түсіп отырмын шыны керек. Үміттеніп осы бір таза сайлау өтеді ғой деген. Егер таза сайлау өтсе, сайлау таза болса, өз округімнен жеңіп шығамын ғой деген сенімім басым. Өкінішке орай сайлау егер қандай да бұрмаланса, кейіз қалпақпен ұшып кетуім табиғи мүмкін. Енді 19 наурызда. Оны енді 20 наурыз күні. Иә, 20 наурызда. Мен ертең құттықтап тастамаймын. Алаңдамаңыз. Қарсыластарымды ертең құттықтап тастайтын әдетім жоқ. Аха, түсіндім нені меңзеп отқаныңызды. Сіз ше сенімдісіз бе депутат болатыныңызға, сізге астаналықтардың дауыс беретініне, яғни өзіңіздің округтің тұрғындары? Оны тікелей маған байланысты қазір. Қанша күн қалды? 21, 20 күннен қалды ғой. Сол күнде толық өзіміздің жаңағы үгіт-насихатымызды, бағытымызды, бағдарымызды, бағдарламамызды сайлау алды. Соны дұрыс жеткізе білсек, халыққа егер түсініктірек жеткізіп, менің ой мақсатымды егер жеткізіп үлгерсем, өзімнің районымда халыққа, мен өтіп кететініме 100% сендім. Ол енді менің осы 20 күндегі әрекетіме, жұмысыма байланысты. Жақсы, енді шынымен адамның ең алдымен өз-өзіне сенімділік дейді ғой. Бір істі бастасаң, өзің сенбей тұрсаң, өзге істе сенбейді деп. Жақсы, сәттілік. Енді мынандай бір сұрақ қояйын. Иә, қазір бізде 50% партиялар тізімімен сайланады, 50% бізде бір мандаттық жүйе бойынша. Бұл үлкен мүмкіндік. Өзіңізді ұсынған кандидаттар өте көп. Әрине, бұл бір жағынан жақсы, бізде азаматтық қоғамды қалыптастыруға. Оның екінші тұсы бар. Кім көрінген өзінің кандидатурасын ұсынып кетті. Мына жақта отырып, білмеймін, ауылдағы бір ағада отырып, а мен неге депутат болмаймын деген бір сұрақ туындайтын сияқты. Сіздердің пікірлеріңіз, бір саяси ойын, саяси қазіргі аламан бір ойыншыққа айналып кеткен сияқты. Келген нәрсенің бастауы солай болады. Егер бір мандаттық жүйе бір 5-6 рет осылай өткізіліп жатса, онда осылай көбейіп түсіп жатса, немесе лайық емес адамдар өздерінің күнін ұсынып жатса, таңғалуға болатын шығар. Ал бірінші рет бағанағындай ғой, әлеуметтік желідегі бір мың лайық өзін семіртіп жіберуі мүмкін, немесе бір дастарханда отырғанда сен барсайшы деген бір сөз семіртіп жіберуі мүмкін, ұсынып жіберуі мүмкін, бірақ әлеуметтік желідегінің немесе бір дастарханда отырғанның бәрі сенің сайлаушың емес екенін бүкіл халыққа уәкілдік ете алмайтынын сезген кезде сайлау мәдениеті қалыптасады. Өкінішке орай бізде сайлау мәдениеті қалыптаспаған елміз. Біз 2004 жылдан кейін біз тек қана партиялық тізімдегі депутатты ғана, яғни партия шешетін мемлекетке айналып кеткенбіз. Оның ішінде енді бір партия отырған кездерде болды, бір партия және оның інілері отырған кездерде болды, иә. Сондықтан бұл сайлау мәдениетіне байланысты, бұған ренжудің, таңғалудың ешқандай бір қажет жоқ. Мәдениет бірте-бірте қалыптасады. Жоқ, енді демократиялық заңдылықтар бойынша, иә, барлығымыз қатысуға құқылымыз, иә, дегенмен бір қандай да бір талаптар қою керек деді. Қалай ойлайсыздар? Керісінше, мен мүмкіндік болды деп ойлаймын да. Бұның өзі бір мандаттық жүйеде өзін ұсына алады деген. Мүмкін ондай болмағанда мүмкін мен өзімді ұсынбас па едім.
Осы бір жаңалық. Енді мен ойлаймын, өзіні сынған адам бұл бір қоғамға пайдамды тигізейін, бір мәселені көтерейін деген мақсатпен өзін ұсынады. Жаңағыдай диванда отырып, қой мен өзім ұсына салайын деген ол менің тәжірибемде ондай кездеспеген. Екінші дүние мынада, жұрт біз менсінбеуіміз мүмкін мысалы. Қазіргі Украинаның президенті Зеленский ең алғаш президент болған кезде 90% жұрт менсінген жоқ. Кеше КВН шық қой, кешегі актер қой деген сияқты күліп қарады, иә. Бір актерге дізгін бере салды, сайқымазаққа дізгін ұстатты деген сияқты дүние болды. Ал бір жылдан бергі соғыс, Украинадағы соғыс Зеленскийдің шынайы лидер екендігін, шынайы көшбасшы екендігін нақты көрсетіп берді. Берілмеу, өйтпесе бір жыл емес, бір ғана халықтың толқуынан қашып кетіп жатқан президенттер қаншама, иә, өзіміздің көршілерімізде де болды, иә. Ал оның қасында мемлекетте бір жыл соғыста мемлекет тізгінін дайындықанда етігімен су кешіп, ауыздығымен су ішіп ұстап отыр Зеленский. Ал халықтың арасында жүрген, өзін ұсынып жатқан адамдар халық танымайды. Бірақ именно сол сияқты бір қабілетті адамдар шығар. Неге біз оны шектеуіміз керек? Бізде президент сайлауында да ана мемлекеттік қызметтің 5 жыл қызмет, мемлекеттік қызмет болу керек деген талапты қойып тастап, қаншама адамның құқын таптап жүрміз деп демократиялық қоғам ұстанушылар айтып жүр. Сондықтан мүмкін біз тағда мүмкіндік беруіміз керек шығар. Іріктеліп халық ақымақ емес қой. Халық өзі қарап сайлайды, сайласын. Жоқ, енді жарайды, сіз лайықсыз дейік, мысалы. Дегенмен бұған дейін мысалы бірде бір саясатқа араласпаған, елдік мәселені көтермеген аяқ астынан бір адам шыға келеді де, өзін кандидат ретінде ұсынады. Қарның ашиды да, қарап. Ол ертең пікірлеріңіз қандай? Ол ертең депутат болатындығына мен күмәнмен қарайым. Болмайды деп ойлаймын. Өйткені халық соның бәрін көріп отыр ғой. Халық мысалы бағана Марс мырза мынаны айтып отыр ғой, ендігі 20 күніме байланысты деп. Мен ендігі 20 күніме байланысты деп ойламаймын. Менің осы күнге дейін 36 жылдағы ғұмырыма байланысты, яғни 15 жылдан бергі қоғамдық жұмысқа қаншалық араласуыма байланысты деп ойлаймын. Мен өйткені осы сайлау кезеңіндегі 30 күнде мен бүкіл халықты бері қаратып ала алмаймын деп ойлаймын. Өйткені кез келген адам ойлайды ғой, бұл бұған дейін не бітірген деп. Тура сол сияқты халық бағанағылардың дым бітіргенін, бітірмей отырғанын біледі деп ойлаймын да, солай халық дауыс береді, халық ертең әділ төреші, халық тез деп айтады ғой, халық өзі тезіне салып алады. Қазір халықты алдау қиын негізі. Қиын, иә. Иә, көз ашық, көкірегі ояу, арасында бәле құрлары да бар бірақ. Әрине, халық болғаннан кейін бәрі болады. Ол қалыпты жағдай. Иә, мысалы кейде менің орынбасарларым келеді да мектепте, осы бір ата-анадан шаршадық дейді да. Айтамын, керек ондай ата-ана, сені ұйықтатпау үшін, сені жұмыс жасату үшін анамында түркіліп отыратын провокатор немесе бәлеқор адам керек. Егер елдің бәрі сенің айтқаныңа мәз болып отыра берсе, ондай ұйықтап кетесің ғой. Мотивация дейсіз ғой. Иә, мотивация, оның өзі ояту. Ол қалыпты жағдай, иә. Жалпы енді өздеріңіз білесіздер ғой, иә, жаңа айтып жатырмыз ғой, халықтың көпшілігінің көзі ашық дегенмен бәлеқорлар да бар, иә. Сондай жағдайдан сіздердің қорғаныстарыңыз қандай болмақ? Өйткені ертең билікке келгеніңізді білесіздер. Бізде халықтың жақсы көретініз. Билік жаман, билік істемейді. Қалай өз-өздеріңізді дәлелдейсіздер? Қалай халықпен тіл табысасыздар? Менше бір өзекті сұрақ сияқты бізде, өйткені халық пен билік алшақтап кетті шыны керек. Осы бір қатып қалған жүйені бұза аласыздар ма? Қалай бұзасыздар? Ол үшін жұмыс істеу керек па? Тікелей енді бір адамға келетін болса, әрине оны біз ашықтықты қолданамыз. Жеке өзіме келетін болсам, оны бұзамыз. Халық пен билік арасындағы қатынас, жақындық, олар мәселелерін тыңдау, мәселелерін шешілуіне септігін тигізу, ол тікелей өзіме жауап беретін болсам, ондай ешқандай қиындық болмайды. Енді бұл жерде енді үлкен бір жүйе ғой. Ол мәселе үшін мен қазір ештеңе айта алмаймын. Бірақ өзім үшін сенімдімін. Халықтың деңгейін көңілінен шығатыныңызға. Көңілінен шығып, халықтың ойын, халықтың проблемасын шешілуіне септігімді тигізуге ол жағына тікелей өзім үшін сендім. Мысалы, менің көзқарасымда сен шенеунік болып кетпей жүруің керек та. Сен кеше депутат болмай тұрған кезінде немесе немене болмай тұрған кезде қандай жерден тамақ ішіп, қандай жермен жұртпен әңгімелесіп жүрсең, сондай жүр.
Сол кезде сол сен халықтың арасында жүрген кездегі еститін ақпаратыңды естисің, көзбен көретінді көресің. Ал сен депутат болдың деп машинаның есігін біреу ашып беріп, сенің аяқ киіміңді біреу дайындап беріп, яғни жүрсе 1000 теңгесі бар халық жоқ шығар деп ойласаң, онда я бұзыла бастайсың. Сондықтан бұл жерде бастысы өзгермеу деп ойлаймын. Жақсы, енді сіздер жаңа өздеріңіздің бағдарламаларыңызды ұсындыңыздар, я жалпы осы Астана қаласының дамуына қатысты қандай проблемалар бар, не ұнамайды сіздерге? Кейін сіздер енді қалалық мәслихат депутатына барайын деп отырсыздар ғой. Не ұнамайды? Нені өзгертер едіңіз? Марс мырза. Білімнен бөлек. Білімдегі сіздің позицияңызды түсіндік. Астана қаласындағы енді сырт нелер бар ғой? Аймақтар, аудан райондар бар. Сол біз енді көбінесе орталыққа не қыламыз ғой? Акценттің бәрі орталықта, орталық гүлденіп жарқырап тұру керек деген сияқты. Сол сырт аймақтардағы жаңа пригород дейміз, қалаға жақын немесе қалаға кіріп тұрған микрорайондар, ықшам аудандар, жалпы солардың гүлденуіне, сол жақтың дамуына кейбір ықшам аудандар бар. Әлі жаңа оқушылар сарайы жоқ, оқушылардың дамуына мүмкіндіктер қарастырылмаған, клубтар, дворовый деген сияқты. Сондай мәселелер әлі ақсап тұрған бізде ықшам аудандар бар. Сол мәселелер мені алаңдатады. Ертеңгі жағдайда осы мәселелерді мен де көтергім келеді алдағы уақытта. Жалпы осы орталықты тек қана гүлдендіру мақсат емес, сырт аумақтарда назарға алу, назарға алып. Айтжан мырза, енді сізге не ұнамайды? Нені өзгерткіңіз келеді Астана қаласын? Кезінде Алматы қаласы Астана болып тұрған кезде мынандай халық арасында сөз болды ғой. Қазақтың астанасы орыстың баспанасы, ұйғырдың асханасы дейтін теория болды ғой. Яғни ол енді жайдан шай шыққан сөз емес. Ал Астана деген бүкіл қазаққа паспорт болу керек. Қала қалай болу керек десе Астана сияқты болу керек. Қаладағы жағдай қандай болу десе Астана сияқты болу керек. Өзгелерге үлгі, иә? Өзгелерге үлгі. Бұндағы тілдік мәселе, ұлттық мәселе, әлеуметтік шарт жағдай мәселесі бәрі. Егер Астанада қазақ тілінің мәселесі шешілмесе, онда өңірде ешқашан шешілмейді. Астанада әлеуметтік шарт жағдай шешілмесе, Астанада жұрт баласын қосымша білімге апарып жүрсе, онда өңірде 2-3 есе қосымша білімге сүйрейді. Сондықтан Астана мен үшін қазақтың үлгі алатын бір паспорты, қағбасы болу керек деп. Жақсы, енді Аят Жамырды, сіз глобалді тұрғыда қарап отырсыз да, қарапайым Астана қаласының тұрғынсыз, сіз көшеде кетіп бара жатсыз, не ұнамайды тұрғын ретінде? Балаңызға не ұнамайды, мама папаңызға не ұнамайды деген мәселе ғой. Мысалы көлік кептелісі бізде, иә, енді біздің экология Алматыға қарағанда жақсырақ. Бір ғана айтайын, егер Астана қаласының мәслихаты дұрыс жұмыс жасаған болса деп айтайыншы, дұрыс жұмыс жасаған болса ана елертінің бағандары сөйтіп тұрмас еді. Соған не істер едіңіз? Соған бюджет бөлген мәслихат қой, соған қол қойған мәслихат қой. Енді не істеді? Соңына дейін табандап алып шықпай ма? Неге соны ұрлыққа жол берді? Маған ұнамайды мысалы ана елертінің бағандарының жемқорлықтың ескерткіші сияқты болып тұрған. Жарайды, енді ол өткен нәрсе. Сіз мәслихат депутатына бардыңыз, не істейсіз сол бағандарды? Не кәдеге жаратасыз, әлде алып тастаймыз ба? Алып тастау үшін де ол да қосымша шығынды талап етеді мысалы. Оған ең бірінші сол дүниені аяқтамауға кеткен адамдар, аяқтамауға кеткен адамдар бірінші жауапкершілікке тартқызуға, сол ақшаны кері қайтартқызуға жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Сосын кері қайтылған ақшамен қалпына келтірсін. ЛРТ-ны қолыңызға аласыз. Иә. Қарапайым бір мысал. Ұнамайтын дегеннен кейін айтып жатырмын да, маған ұнамайды ана тұрған жа. Сондай ұнамайтын дүниелер көп. ЛРТ үшін сіздің депутат болғаныңызға тілектеспін. Халық қолдайды. Енді мырзалар айтыңыздаршы, жаңа біз айтып жатырмыз ғой, жалпы мәслихат депутаты деген кім, немен айналысатынан көпшілігі хабарсыз. Мәслихат депутаты я көптеген былайша айтқанда қоғамдық жұмыстармен айналысады, бірақ оларға жалақы төленбейді. Осының артықшылықтарын айтып кетсеңіз және кемшін тұстары деп айтайықшы. Мысалы бізде қалай депутат деген шайқап жүретін, қызметтік көлігі бар, үйі бар деген, а мәслихат депутаттарында ондай жоқ.
Осы тұрғыда айтыңызшы. Ол меніңше бір плюс сияқты. Ертең мен мысалы мектеп директорлығына келсем де, мысалы мәслихат депутат ретінде қалатын болсам, е, мен мемлекеттен жала қалмайтын болсам. Мемлекетке белгілі бір деңгейде тәуелсізбін ғой, әкімге тәуелсізбін ғой. Мен ана әкімнің алып келген бюджетін өткізбей қоюға, алып келген жоспарын кері қайтартып немесе өзгеріс енгізуге менде табандап отырып алуға мүмкіндік бар, өйткені мен әкімдікке бағынышты емеспін деген түсінік. Ал саған жалақы төлеп отырса, саған баспана беріп отырса, саған көлік беріп отырса, онда сен белгілі бір деңгейде олардың тәуелдісің. Сондықтан мәслихат депутатының бір тәуелсіздігі бар ғой деп ойлаймын. Мәжіліс депутатына қарағанда. Сіздің ойыңыз? Жалақы жоқ. Жаңа жоғарыда айтып кеттік қой. Біз енді қоғамдық жұмыс деп тағы да айтамын. Оны қайталай беруден адам миссиясы болады, қоғам мен қоршаған ортаға пайдалы болу. Яғни осы депутаттық арқылы сол қоғам мен қоршаған ортаға пайдам тисе деген мақсатта, оның енді жалақысы болмайтындығын да білеміз, жұмыстың көп екендігін де білеміз. Ертең даже Аятша мырза біледі, Facebook-та әлеуметтік желіде кейбір кісілер айтып жатыр екен, мектеп басшысы ретінде, балабақша басшысы ретінде, дәрігер ретінде не қажеті бар кандидаттық депутаттыққа, өздерінің жа баласын тәрбиелеп отырмай ма деген сияқты пікірлер де болып жатыр қоғамда. Керісінше біз көрсетуіміз керек деп ойлаймын. Мектеп басқарып отырып та қоғамдық жұмыспен айналысуға болады, мәселені көтеруге болатындығын. Керісінше салалық адам, мысалы мектептегі адам мектептегі проблеманы айтылады ғой бар. Айтылады. Сырттағы адам айтқан жа, сол үшін керек деп ойлаймын. Аятша мырза, сіз үшін депутаттың образы қандай? Жалпы, өйткені бізге шыны керек, енді біз жаңа айтып жатырмыз, мәслихат депутаттарын көп халық біле бермейді. Депутат десе мәжіліс, сенаттың депутаттары, иә? И депутат десе халықтың кішкене жиырыла қалатынды өтірік емес. Енді депутаттар, мәжіліс депутаттары бүкіл заңдарды мақұлдайтын болса, мәслихат депутаттарынан бюджеттің өтетін болса, олардың осы қоғамның белгілі бір деңгейде тағдырын шешіп отырған тетік екендігі немене да анық. Сондықтан депутаттың образы қоғаммен не істесең де біз мынандай нәрсе істей келе жатырмыз деген. Мысалы жер сатылады дегенде, мысалы иә, жұрт шулап көшеге шығып кетті, әйтпесе сол жердің сатылатындығы туралы заңның парламенттен өткен ақиқат қой. Сол кезде неге депутат үнсіз қалды, қоғамға неге айтпады, ей бітейін деп жатыр, осы заң қабылданбай тұрып. Болып қойғаннан кейін емес, болмай тұрып, яғни халықпен келісіп отырып шешілу керек та. Сондықтан маған депутаттың образы деген бір халық пен биліктің арасындағы көпір дегім келеді. Тұтас билік жаққа өтіп кетсең, онда сен депутат емессің. Бұл бір шаблон сияқты, онда бір, басқаша бір... Онда егер тек қана билік жаққа өтіп, биліктің айтқанын істесең, онда сен бір шенеуліксің. Сенің ғана әкімнен ешқандай айырмашылығың жоқ, әкім сияқтысың. Ал сен мына жақтың істей келе жатқаны мына жаққа, әді стукаш сияқты болып кеттің ба, мына жақтың істей келе мына жаққа жеткізіп, талқылап, бүйтіп келе жатырмыз деген сияқты бір ақпаратты ашық ұстау, бір былай айтқанда қазақтың байырғы сөзін айтсаң елші сияқты бір образда болу керек деп ойлаймын. Елдестірмек елшіден, жауластырмак жаушыдан дейді ғой. Мен айтқан мақалым еді. Ал Марс мырза, жалғастырып жіберіңіз. Елдестірмек елшіден деп мен алып кеткім келіп отқан осы тұста. Айттым бағанда мен алдымен сөйледім, екінші рет уәде беріп отырмын. Жоқ, жаңа ғана сіздің ойыңыздан кейін маған сондай ойлар келе бастады да. Жалпы енді ол жаңағы шаблон дедік қой, халық пен биліктің арасындағы көпір деген. Енді оны бір көркеміне жеткізіп істесе, ол шаблон болып қала берсін. Өйткені біз стандарттың өзін көп нәрсені өзгерткіміз келеді, көп нәрсені жаңартқымыз келеді, бірақ бізде бір стандарт бар ғой. Сол стандартты егер көркем істесек, ол одан артық ештеңе керек жоқ деп ойлаймын. Мен кез келген тұста соны айтып жүремін. Бізге берілген бір шаблон болсын, стандарт болсын, просто соны көркемдігіне жеткізу керек. Яғни шаблонды іс жүзіне асыру. Иә, көркем деп жеткізу. Енді соңғы сұрақпен сұхбатымызды түйіндесек, жалпы алдағы сайлаудың әділ өтіп, өзгеріс болатынына сенесіздер ме? Ал сіз бірінші бастаңызшы. Тағы айтып қойды. Бұл жерде екеуміздің ойымыз екі түрлі болатын шығар. Ал айтыңыз, Марс мырза, сізден бастайық осы жолы. Әділ өтетініне сенем. Аргументтеңіз? Неге? Өйткені жаңа жоғарыда айтып кеттік қой. Халық нені білет қазір деп. Көз ашық. Көз ашық. Иә. Өтірікті, жалғанды, жаңағыдай уже шаршады одан. Шаршады. Одан кейін пиар деген не екенін білет. Уже білет.
Орын мүмкін өтетін шығар. Жана қайсы популистік бастама, қайсы шын бастама? Бұл PR ғой дейді. Мысалы да, уже отырып сол тұста мен ойлаймын, уақыт келген шығар. Әділ өтетіндігіне 100% сендім. Жақсы. Не деген сенімділік? Лайым солай болсын. Мен сенбеймін деп айтпаймын. Егер әділ өтеді деп сенбесем, мен сайлауға түспес едім. Сайлауға түстім деген сөз белгілі бір деңгейде әділ өтетіндігіне үміттенгеннен кейін түсініп отырмын. Өйтпесе мен ойлаймын, егер биліктің бұл бір соңғы мүмкіндігі. Өткен жылы қаңтардағы оқиғаны білеміз, иә, бәріміз ұмыт болған жоқ, 238 адамның өлімі, ол жайдан жай емес, 238 отбасының тағдыры деген сөз. Ол бейжай қарайтын дүние емес, ол Бәнен облысының тағдыры. Осындай қанды оқиғадан кейін егер билік тағда халықты алдап әділетсіз сайлау жасайтын болса, онда билік өз көрін өз қазады. Сондықтан ондай ақымақтыққа билік бармас, әділ сайлау өткізіп, кішкене шынайы жаңа Қазақстанға бір табан болса да қадам жасауға үмітті ғой деп ойлаймын. Сол ойлағандықтан кандидаттығымды ұсынып отырмын. Егер тағалдаса, егер халықты кезінде қосандықпен алдағандай бір алдау жасайтын болса, онда біздің еліміздің жағдайы шынайы қиын. Енді ондай жағдайлар қайталанбасын деп үміттенейік.